таланттарымен танылып кетіп, қарғызға ұшырадым ба, деп қарғайып ба? Тұғырыңыз бейік болсын. Театрдың текті тарланы. Рөлден рөл қоймай, атақты болғырлар, деп қарғайып ба? Қарғыңыз арта берсін. Дубляждың қас шебері. Құрметке бөленіп, қошаметтің астында қалғырлар, деп қарғайып ба? Абыройыңыз асқақтай берсін. Темекі шекпегірлер. Көңіліңізден көктем кетпесін. Кино әлемінің күніңіз сағылаға. Ащы су ішпегірлер. Жүзгелеріңіз. Құрметке лайық, құрметті жан. Театрдан шықпағырлар. Және де екраннан түспегірлер деп қарғайып ба? Жүз жасаймыз, жүз жөндіріп қойсаңшы, сәби. Шымкент театрында. Сондықтан мынанда Қалеки театрының құттықтау хаты. Сонымен қатар сонау Петропавлдан оқымай ғой, үйде оқиды. Соңында құрметпен дарынды шәкіртіңіз Талғат Қизатұлы еңбек сіңірген Сәбит Мұқанов атындағы Сазды драма театрының ұжымы. Олардың аманаттарын тапсыруда мен жіберген. Сондықтан келесі құттықтау хат сізге өзіңіздің туған жеріңізден. Сіз 1937 жылы сәуір айының 17 жұлдызында Көкшетау облысы Розай ауданы Сарыадыр ауылында туып өстіңіз деп басталған Көкшетау Шахмет Құсайынов атындағы Көкшетау Саз драма театрының ұжымының атынан театр басшысы құрметпен Мұрат Оспанов. Қатты бәріне орын аласыз. Қошемет ағай, той құтты болсын. Есім аға, сіздің осы шәкірттеріңіздің 98 жыл шәкірттеріңіздің баршамыздың атымыздан өмір сұлу әні сіздің құрметіңізге ортаға шығып зембірге билеңізші Есім ағай. Сіз үшін. Бірақ сөзін айтайын.
көп жылдан бері өзімден бітірген бір өте дарынды, талантты курсты бүгін қазір көріп тұрмын. Сол үшін бақыттымын. Бақытты болыңдар. Thank you.